халыққа билікті қайтарып беру керек. Экономикалық ресурстардың барлығы елімізге қызмет етуі қажет. Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты Ерлан Сайыров Өскеменде өткен жиында осылай деді. Облыстық және қалалық мәслихат депутаттары бас қосқан отырыста конституцияға енетін өзгерістер мен түзетулердің маңыздылығы жөнінде сөз қозғалды. Бірқатар мәселелер талқыланды. Ұсыныстар айтылды. Елдігімізді әлемге паш еттік, шекарамызды шегендедік, десек те түйткілді де түйінді мәселелеріміз аз болмай тұр. Дер кезінде шешімін тауып отырмасақ, алдыға жылжуымыз екіталай болмақ. Мәжіліс депутаты Ерлан Сайыровтың пікірі осындай. Оның айтуынша, ауыл аудандарға дәл қазірден көңіл бөлінуі ләзім. Шекаралық аймақтарды дамытуды қолға алмасақ, территориялық тұтастығымызға залал келуі мүмкін. Кезінде кеткен саяси қателіктердің салдарынан шекаралық аудандарды жапқаннан кейін Катонқарағайдан халықтың 60%-ы, Марқакөлден 65%-ы, Тарбағатайдан 55%-ы көшіп кеткен. Ал егер сол аудандар тұрмысы тұрған кезде, қайсап сол халықтың жақсы көшпейді. Міне осындай біз өзіміздің саяси және қателіктерімізді өзіміз мойындауға біз міндеттіміз. Дәл сол жаңағы Зайсан Тарбағатай мына күшінде интернет жоқ, сотовый телефон жоқ, асфальт жоқ, содан кейін біз барлығымыз айтамыз, халықтың барлығы көшіп кетті деп. Шекаралық аудандар мәселесімен айналыссам, сол кезде күршім, Зайсан, Тарбағатайда үш күршімде жау қашты, Зайсанда қанды су, үйдерде Тарбағатайда қанды су. Үшеуінде көк дейін бөлінбеген, мүлдемеген. Қазір Тарбағатайда қанды су қаусап тұр, бір екі жылдың ішінде құлаудың алдында тұр. Үйден өте дәрі сондай. Ал енді күршімдегі жауапты кішкентай гидравузы, ол былтыр жабылып кетті. Мәжіліс депутаты халықтың қордаланған мәселелерін жіпке тізгендей айтты. Көпшіліктен аталған түйінді істер бойынша заңды тұрғыда жазбаша ұсыныстар жіберулерін сұрады. Елдің басқа да мәселелеріне құлақ түрді. Бүгінгі күні полиция мен прокуратура қызметкерлері халықтың құқығын қорғамайды. Сондықтан полиция және прокуратура қызметкерлері туралы заңды қайта қарау керек деп санаймын. Аталған жиынға қалалық мәслихаттың Аманат партиясы депутаттық фракциясының мүшелері және бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері қатысты. Басқосуда республикалық референдумдың маңыздылығы түсіндірілді. Кездесу барысында облыстық және қалалық мәслихат депутаттары ұсыныстар айтып, өз пікірлерін ортаға салды. Қазақстанның бүкіл экономикалық игіліктерінің барлығы ол белгілі бір топқа ғана жұмыс істеуі керек. Қазақстанның экономикалық игіліктерінің барлығы ол Қазақстанның бүкіл халқына қызмет етуі керек. Міне бүгінгі таңдағы біздің елімізде өтіп жатқан мынау саяси реформацияның ең негізгі мән мағынасы осында. Ел басшысының 5 маусымға белгілеген референдумының арқасында ата заңның 33 бабына жаңадан өзгерістер енгізіледі. 20-дан астам заң жаңаша жазылады. Осы арқылы еліміздегі саяси жүйе мен басқарудың қайта құрылуы жүзеге асады. Медет Шумабай, Мақсат Нығметов, Алтай Ақпарат.